Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Бексов. Чемпако. Көбінесе Чампо. Менің есім Керімхан Бексұлтан Қайратұлы. Мен Бөгенбаев Жандос, Өтесінұлы, Ақтөбеде. Мектеп бітіргеніңізге неше жыл болды? 2020-ның выпускнигі болмын, сонда бір жыл болды ма? Менде 4 жыл болды. Сабақты қалай оқыдыңыз? Сабақты. Сол үшке... Мен бірден 4-ке дейін 5-ке оқыдым, сосын 7-ге дейін болемен оқып кеттім, сосын шайып кеттім, жолсык. Жолсык. 10-11 вообще күнделік жоқ болды менде. Мектеп білімі жадыңызда қалды деп ойлайсыз ба? Вообще, айтамын, вообще қалмады. Бірең сараң, я 4 жыл болды. Бір жыл болды, вообще есімде. Тем более мен 9-дан кеткем 6 жыл болды. Қай пәндерден қиналдыңыздар? Мен үшін ең қиыны сол алгебра, геометрия, солар ғой, короче. Физика, химия бар айтпақшы. Мен вообще андай косинус, синус деген вообще жоқ едім. Ауызшаға жоқпын, есепке де жоқпын. Есептен қосу, көбейту, химияны бетін ашпам, тек ДШ-да жүрдік қой болды. ОБТ тапсырдыңыз ба? Неше балл жинадыңыз? ОБТ тапсырдым, 9-дан кеттім. Мен ОБТ тапсырдым. Проходной балл жинадым. Біреуінен 5 балл, біреуінен 13 балл ма сонда проходной алдым. Бірінші бөлім мектеп және мен. Бұл айналымда өнер иесінің мектеп қабырғасында алған білімі тексеріледі. Сұраққа жауап бере алмаған қонақ өзі туралы тың дерекпен бөліседі. Қазақстан Республикасы елтаңбасының авторлары кімдер? Тарихқа жоқ мұ? Вообще тарихты ұл. Елтаңбамыз ұл. Шәкәрім Құдайберді ұл дегендерге дейін. Жансы күріп. Отыр. Ооо, ұят болды. Ондай түрмейдік. Мен вообще тарихи заттар вообще жоқ мұ? Мен ОБТ дегенде ОБТ-ның бір емес деген үш рет тапсырдым. Яндарда қалып қойдық. Марттан карантин болып кетті, сосын оригинал ен туады жазды, соны тапсырып, бір балл жетпей қалып, сосын августа перезача екі балл жетпей қалып, сосын қорқып перезача деп, яндарды тапсырдым, сөйтіп, Құдай бұйыртып әйтеуір, Алматыда қалдым. Есіз тапсырмасаң, қазір жүретінен ауылда Ақтөбеде. Но кезінде, короче, есімім бойынша, ұсвалдардан тойда музыкант болған, Түркістан хит болған, короче. Бәрі осы качат деп жүрмін. Алжир мемлекеті қай материкте орналасқан? Еуропа. Оңтүстік Америка. Алжир. А не деу? Азия. СНГ деу? Африка. Қыздар жақсы көремін дегенде болам оны. Не айтқаныңыз келеді соны көремін? Мен факт, қыздарды қатты жақсы көремін. Прям қатты. Дінмұхамед Қонаев 1964-86 жылдар аралығында қандай қызметте болды? Да, ел басқару қызметі болды. Депутат? Жоқ. Президент. Алаш партия ма, қалай таңдайды? Партияның басты адамы болды ма? Оң болды ма, типа, сол, не ма, типа, қолбасшы деген сияқты? Келіп тұр, бірінші, кесі? Көмекшісі. Көмекшісі ма, сол? Оң болды ғой, на, былай шапқанда. Иә, негізі келіп тұрсы. Бірінші хатшысы, яғни сол. Сәбит Мұханов кім болған? Роман жазатын адам болған ба? Кім еді? Жазушы, әдебиетші. Мен тағы да. Сен бәрім жәрі дегесін. Өмірі тойыма келін айтып отырмын. Тәуізді. Мен факт. Мен Алматыға осыдан бір жыл бұрын екі жақын дегенме келем осы. Екі жақ теңге ме, брат? Брат, мен сегізін теңге ме? Сосын? Екі жақ? Сосын сол екі жын теңге мен күн көрдім, жұмыс жоқ, іштеген жоқ, осы блогерді салаға ше. Жәді ол екі жын теңге бір айға жетін тазылып қалып, сосын үш ай қиын алдым. Бір айға жетін. Алтын балық ертегісінің авторы кім? Алтын балық. Ана, балықшы. Балықшы? Пушкин. Александр Сергеевич Пушкин ол. Білмейсің ме? Мен сізден бар. Сөйтіп жаңа қалмата келді ма? Әлек.
Қандай фактор мен қызым бар ма? А, қызым жоқ. Да, осы уақытта қанша қызбен жүрдің, например? Осы уақытта 3-4 қызбен жүрдім. Бір аптада неше сағат бар? 148. Анау 168. Не айттым бірінші? Мен жүрісім қисық. Короче, ол мен жақында қадым өзім. Андай кішінезін қарсы мен шкака көп секіретін. Мен аям бітіп қалдым ше, осы жерден. Сосын ағаларым айтты, "Бұлай жүр" деп. И мен оң аям бітті де, сол аям бітіп қойды. Короче, осы жерден. Әлгі күні яма қарда кеткен ізін бар ма, осы қисық тұрады ғой. Ой, әріпі қандай дыбысқа жатады? Қазақ тілінен? Ашық па? Ашық дауыс. Ашық жақын дауыс. Дауысты, дауыссыз қайсысы? Дауысты. Сопақша ми мен ортаңғы миды байланыстырып тұратын бөлік қалай аталады? Линия? На жолын емес па? Есен, медсестра емес пе? Медсестра қай? Медсестрасын. Жаңдай, бірдеңе бар еді ғой? Медсестра қай? Медсестра. Мама, сол. Ұят болады ма білмесек. Мынау оқымаған. Фельдшерлік адамдар. Ше, ойлап. Ми көпірі ма? Сізден қатты. 18-ден қазір мен, и осы уақытқа дейін, мен вообще бір қызбен жүріп көрмедім. Вообще кім? Әлі сүт. Аузында сүті вообще, андай, ұнатып алып кәдімгідей паражник болып қатып. Вообще қызбен жүрмеген мен. Қыздар. Так что қыздар. Қандай қыздар ұнайды? Маған ұнайтын, бойы кіші болса шаш ұзын, арық, и мен тыңдайтын болса жазыңдар. Қарласың. Бексіз қамес маған дейді. Геометрияның грекше аудармасына таңыз. Геометрия. Негізі геометрия дейін грекше. Гео деген бөлек сөз болады да? Мақау екеніміз ғой. Жер істеу. Жер сызу. Тағы да? Серттеу. Өлшеу. Жер өлшеу. Эксклюзив болсын, короче, ғой. Мен өмірін оған ешкімге айтпаған, тек оны мен и папа біледі. И біз біледі, да? Иә, бұйырыс. Енді тума туыстардан жаңа ағайындардан жаңа ұят болады. Мама да білмейді. Мен асырап алған. Короче, мен сентябрьде келдім оқуға. Бір келдім. И маған, короче, папа 150 мың жібереді да, оқуының ақшасын төледі. И мен, короче, сентябрьдің үші фон 150 мыңды алдым да, ставка қада жібердім, короче. До этого меня надо вот так, 5 тысяч салып, 10 тысяч салып. Андай, үйреніп кеткенмін да, андай болады ғой, түседі ставка тіккендер баяғыда. Ой, осы жоламандар, жыбы дегендер болады андай. Харам, харам, харам. Иә, жыбы дегендерге тіктім да, короче. Полный бір қадалдым, и далада 5 сағат отырдым, кәдімгі тупо осылай отырдым. Өмірімде соңғы рет 2014-те жыладым мен. 2014-те жылағаным, қатты жылағаным есімде, жарты сатылып қалғаным. И содан кейін міне осы 2020-да, сентябрьдің 5-і ма, 4-і ма, папаға звондап кәдімгі жыладым, түсіндірдім, папа, сен бергің 150 мыңды, мен ставкаға қатып тастадым деп. Папа ұрысқан жоқ, айқайлаған жоқ, түсіндірді. Папа вообще ұрыспайды. Өмірінде мені бір ақ ұрған, вообще тепкен, и то башпайын шығарып алып. Папа, папа түсіндірді, типа автоматты алдай алмайсың деп. Сол қатты жыладым, папа да өзі түсінбей қалып, и сонымен 150 мың жіберіп, оқуының ақшасын төлеп, сөйтіп папаға сөз бердім, и ставкаға вообще жоламаймын. Жануарлар ағзасындағы ұлпалар қанша саннан тұрады? Биология ма? Үш, төрт. Мен 2003 пын өзім. Жарыстар екке бөлінеді да, 99 мен 2000 арасы, и 2001-2002 арасы. Мен ағай күресін білсін деп сол үлкендерге тығып жібереді да. И сол үлкендердің арасынан мен финалға жеттім. Финалға жеттім. И финалда бір Ақтөбеде тоже сол бір басқа қаланың адамда. Бірақ судияда мен бір братаным тұр, Кенелхан деген. Братан, дөйте. Сосын судияда Самбис тоже мені танитын ағай тұр да. И мен ойладым, бірден болса маған көмектесетін шығар деп, бірақ оны сенген жоқпын да, бірақ ойладым. И крысот, крысот, ол маған кіреді, ішіме бросок, мен баспен қашып кетемін ғой. И сол кезде, короче, заң қойып тастаған екен, баспен қашқан прямо.
ол, короче, не дисквалификация. И финалда мен үлкен жастың арасында вообще басқа жақпен күресіп отырдым. Маған болса ма дедім. Жоқ, сен шығасың деді. Сосын жарыс ұтылып қалып. Ұтылып қалған үшін емес, маған жандары ашымаған үшін. Мықты әдейді. Өткен сол кезде мен қатты өкініш жыладым. И содан кейін сөз бердім, мен осыдан кейін қандай жарыстан ұтылып сонда жыламаймын деп. Екінші бөлім. Менің таным көкжиегім. Бұл бөлімде жұлдыздардың таным көкжиегін анықтайтын боламыз. Сондай-ақ музыкалық білімдерін де бағамдаймыз. Қонақ дұрыс жауап бере алмаса, керісінше қарсыласы тоқ соққысын алады. 150 жылдан астам уақытқа созылған Қазақ-Жоңғар соғысының шешуші шайқасы қайда өтті? Аңырақай. Аңырақай деп просто сөз тупо ойыма келе салды. Аватар фильмінің режиссері кім? А сколько аватарлар мандай? Мультик па? А на жерде стрелас бар ма или андай? Ма, вообще ондай қарамадым. Жылдан басталады. Ергет бейлі қыз ба? Давайте мен атын айтайын, иә? Джеймс Бонд. Аш! Джеймс. Еба. Джеймс Стейк деш болды. А неге қате айтқан адам өзің орында? Ой-ой. Кам, мынау бар ғой, мынау мықты өшіл бар ғой. Сол, ма, бір факт айтпақшы. Джеймс Қадамасы, қай? Джеймс Кэмерон. Томи Джерриді алмайсыз ба да? Джеймс Кэмерон деймін, бір жақтан естідім. Үндістандағы әйелдердің дәстүрлі киімі қалай аталады? Қандай? Платок. Платок деген емес? Атын, татар. Қай-қай-қай баратын? Жөнді жоқ берсейші. Бір чартын айтып жүрісі? Сы. Оны төртағарды. Сито. Иди, сырғаш. Сырға деген не серіп қой? Так, сети. Я чон деп айтсайш? Так, сати, сари. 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 Саябақтың ішінде 6 орындық тұр. Оның екеуін бояп қойды. Саябақта неше орындық қалды? 6 орын, 6 орын. ПЦР сөзін ашпайтыңыз. Осына кеше, қап түнде бар ғой, қарады ма, Ерай мен Беканы дейінші? Ерауыстың. Ем, именно сол жа, ана ПЦР қойылды ғой, кеше ғана қойылды ғой, жоқ, ертең қоймай қатшарым, может, бұл шандай, уверенді келді. Қоқ бұл қоқ бұл сетеге. Айбан, ем. Қыз бала тұралы қолмайды. Патенттің, жа, ошау. Ойлан. Ошыса дейсің ба? ПЦР, да? Пациент, сетрвическая... Не, айтып отсыдың. Регулировка. Жөнді. ПЦР, жай ғана ПЦР. Оны, андай, көрдіме. Мұнда, короче, былай ортаңыз сөз ұзақ, есін, премен үшінші сөз ұзақ. Ең соң, сөз реакция деп аяқталады. Поликлиника, центральный... Брат, ренжімеме, кеше ғана, брат, кәм, көрдіме, ерге. Алтыға не өзің алып оны. Алтыға не өттім, ұйықтамай. Бүкіл жауабын анық қарадым, именно ПЦР тікін қарамадым, оны, яғни ше? Ұзақ сөз болсын, ермедім оқуға. Вот ермедім керек. Сонымен? Баспадек мұмай. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпге бас елген құл болмайды деген кімнің нақыл сөзі? Бауыржан атамыз. Бауыржан Нұрсұлтаннан Қарағандыға жету үшін 2 сағат 30 минут қажет, ал Қарағандыдан Нұрсұлтанға қайтуға 150 минут керек. Неге олай? Жолдар нашар. Сағат 30 минут. Дәл сол уақыт қой, 150 минут қой. Тупи дейді қауым ой? Иә. Тупи дейді қауым ой? Эрнест Хемингуэй деген кім? Режиссер. Дұрыста? Жоқ. Ұрлық қолғасыңыз да бұл. Актер сөйлеген емес. Актер ма? Әнші. Әнші емес ке? Тағыны балеттерін көр. Археолог. Саяхатшы ма? Саяхатшы емес ке? Кім болды Сәбек Мұхан? Жазушы. Екі адам 9 құмалақты 1 сағат 20 минут ойнайды. Әрқайсысы неше сағат ойнайды? 1 сағат. 1 сағат. 2 сағат. 2 сағат ойнайды. Әрқайсы 2 сағат ойнайды. Ау. 1 сағат 20 минут.
атақты математик әйел кім? Алгебра. Құралай апай, мен мамам. Мамаңды қай бөгіндісі? Мен туған мамамыз, мектепте ол. Завучы мама дейміз. Марипа Харипова. Қақтыңыз. Ол атақты Марипа Харипова. Настя. О, білмей дегеніз ол. Үшінші бөлім. Мен әріптестерім жайлы не білемін? Бұл айналымда отандық шоу-бизнеске қатысты қызықты сұрақтар қойылады. Шешімін таппаған жағдайда жеке басына қатысты сауалға жауап беруге тура келеді. Вайнер Секаның толғаты жөні кім? Сераз Тоқтарбаев. Махаббат үшін қандай батыл қадам жасадыңыз? Махаббат үшін мен жанайын жайы барған. Ауыр, ауыр. Ауыр, баба. Алыстыды? Әкен, кішкентай кезде болды. Қазір махаббат үшін ондай жоқ. Хит ТВ арнасындағы шоу Маз Гоу Он бағдарламасының жүргізушісінің аты жөні кім? Жаңа сол братамызды алып келді мынаяққа. Мен білемін, ол Қазақ университетінің жұмыс істеген шығып кетті ол. Жоқ, білемін ғана. Кім? Не барсың? Жоқ, братам тұрмын бірге ренжімеші. Арнұр. Асылнұр. Ақнұр. Алинұр. Ақнұр дейді ғой. Бақнұр. Ойбай, адам ұстық дейді. Айтам мега. Арнұр. Арнұр. Айтылды. Алғашқы тапқан табысыңыз қанша? Жұмыс тамай ле блогерлік? Жалпы, өзіңіз еңбек етіп, тапқан табысыңыз. 14 жасында. Короче, базарда квас па, сонда бірдеңе кіріп жүреді. Квас сату, короче. Андай шусыретем ғой мен, ағам не де андай. Слава еді, мен шусыретем. Квасты, короче, біріншісін полный сатып жіберемін, екіншісін мынандай алып сатамын да. Бірақ сатылмады деп жанымда қоямын да. Короче, біреулер күніне 2000 үш мың алады, мен 7000 алып кеттім, есет жұмыстан кетіп қалдым. Ұшырып кеттім. Мен де істегенмін кезінде, мойкада істегенмін. Сол 1500 теңге табатын. Менің атым Қожа фильмінде Қожа ұнатқан қыздың есімі кім? Қожа, Қожа, Қожа. Көргенсіздер ме? Иә, көрген. Естідің ғой, менің атым Қожа деген шығар. Иә. Екеуі қосылмай қалмаймын сондай бірдеңе ойлай ма да? Кішкентай ғой. Біз аудан айтады да, кімнің үйіне бар, кімнің үйіне бар деп ше. Оны білмейді екен. Жұлдызай. Айдыңыз. Жанна. Шөмішбай Сариев деген кім? Шөмішбай. Ақын, әнші. Ел танушы. Бұл жобасы кез аудармашы Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері. Өміріңізді бір фильммен сипатта десе, ол қандай фильм болар еді? Джумонг көргенсіздер ма? Болды сол. Джумонг деп елестетесіз? Иә. Өзінің Ақан атты лақап атын жаңа туған ұлына қойған актер кім? Асылған Төлеу. Дұрыс. Есіңізде қалған ерекше комментарий. Біздің бір тума жазып еді, короче. Әжі жақтан, примерно. Үлкен рапалы. Короче, мен Алматыға келіп, арман қуып, видео түсіп жүрсің. Комментарий не істеп жүрсің деп жазып едім. Типа ше? Мынауға не істеп жүрдің сияқты. Қат жүрекке тиіп кетті, сол скриншот жасап алдым, типа көтерілгеннен кейін типа көрсетемін деп ше. Мен көп адам жақтырмады, мен спортпен келатын бұрылып кеттім білесің аяғы ше. Қасымдағы дос балаларым, күрестегі балдар, ағайлар типа андай. Ол не істеп кетті деген сияқты ше, қазын қуып жүр оны. Кәдімгі мықты хиттің астына алып қойдым. Әннің орындаушысы мен атын айтыңыз. Тату тәтті. Атын айтсай, братсын. Молданазар. Молданазар. Мен сені сүйемін. Тату тәтті. Молданазар ғой. Молданазар, мен сені сүйемін. Тату тәтті, жылы күні. Мейірімді бол. Ойбай. Мейірімді бол. Мен осы өлеңдер ғой. Кәдімгі бір өзім жүрген кезде күнде өтін айтамын ғой ол. Есіміңізді өзгертуге мүмкіндік берілсе, қандай ат таңдайсыз? Шандос деп бос қойған жоқ негізі мен. Адаммен жақсы араласып кетемін. Маған өзіме ұнайтын ат негізі Азамат қой ше андай. Азамат деген ат. Иә, Аза деп ше андай. Машинаңа андай ұшақ нөмірі болады да андай. Ұшақ әріп Азы. Мысалы Жандосқа келмейді да. Ж, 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 Ж
жизнь или тос келмейді, короче. Азамат деп қояр едім. Если болса, бірақ қоймаймын. Әділ деп қоямын. Әділ. Азамат, азамат болсын. Карантинде әнін қандай дуэт орындайды? Латте. Қолыңызды тәтті латте мен Райм Артур. Ке құсап кетті бірақ. Кешу. Қызар да әшіл ұшы танымын. Айдан амейді дұма. Қапшат жолы ойын. Күміл қызын атын десе шо? Кім? Дуэт айтады. Екі қыз айтады. Дауыстарын неужа білмейді жұтыр? Вообще білмейді. Танымын. Еркес мақаным десе. Білмейді екен. Айтсайшы, білейм. Короче, мен әншілерді айтып тұр Еркес Махан. Болды. Екі қыз суға батып бара жатыр. Біреуін сіз жақсы көресіз, екіншісі сізді жақсы көреді. Қайсысын құтқарасыз? Мен, ол мен жақсы көретін болса, мен оны жақсы көремін. Екеуін мен жақсы көретін болса, ол мен жақсы көремін. Екеуін құтқарып қала ма? Мен біреуін құтқарып жатырмын. Өзім сүйетін ұзығым. Мен сәне жақсы көрем, бірақ мен жақсы көрем. Бірақ нағыз есен мен жақсы көрмесе. Есен мен қарап аласың? Қарап аласың есен. Мұл бай бар шығар. Жақсы мен жақсы көретін мен ұғам. Мен жақсы көретін болса бәрін сетті сатты. Әннің атауын және орындаушысын табыңыз. Калифорния, Роза, приятель, хо, Фара, делай, брат, мы тебя любим. Ты просто творишь. Бағдарламадан алған әсерлеріңіз қандай? Қызық болды маған. Өте қызық болды. Той этого момента мен маған брейкер деп айтты, негізі мен 10-15 шақты айкюстар алады. Ана хиттегі кіріп мынандай қараймын и ана айкюстар қызықтан ше тоғыратындар қандай сұрақтар келеді, может мен бұйырса барып қоямын шығар деп келіп тұрмын. Қызық болды маған. Иә, мен қанша рет келе алмай қалдым. Құдай қаласа сіздерге сәттілік, істеріңізге береке берсін. Айтпақшы, иә, осы хиттегі арнасына кіріп, тіркеліп, лайк пен коммент басып кетсеңіздер болады. Кімнің факты қызық болды, соны жазып кетіңіздер. Факт айтқан жоқпын. Естеріңізде қалған сұрақ. Ел таңманы білмей қалдық, оны сұрақ болды біз. Шамаң ел аузы болғасын. Қазақ болғасын білмей жүрек. Қатысушыларға 3 бөлім бойынша 29 сұрақ қойылды. Жалпы қорытынды ұпай 13-14. Бұл бағдарламада Жандос жеңіске жетті. Эстафетаны кімге жолдайсыздар? Біз эстафетаны Самат және Фара Калифорнияға жолдаймыз. Иә. Келіңдер. Қызық болды. Сендер де осында әсер алдыңдар. Роза, Роза, Роза. Бетін Самат бар. Всем ассалаумағалейкум. Аман болыңыздар. Сіздермен бірге болған Бексұлтан және Чампо. Пако. Барлықтарыңызға сәттілік. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайнан.